Дорогие ученики и родители, объявляем запуск нового телеграм-канала казахского языка для начальных классов. В нашем канале вы найдете видеоуроки по домашним заданиям, видеоматериалы по лексике и грамматике, практические материалы и упражнения для закрепления знаний. Здесь будут краткие рассказы для детей для развития навыков слушания, простые и полезные диалоги и важные фразы для повседневного общения, расширение словарного запаса новыми казахскими словами. Наша цена доступна и выгодна для всех, всего 3000 тенге. Для дополнительной информации напишите нам на WhatsApp. Сәлеметсіздер ме балалар, біз бүгін 9-шы сабақты өтеміз. Сабақтың тақырыбы «Тырналар жылы жаққа ұшады». Здравствуйте, дети! Сегодня у нас 9-й урок. Тема урока «Журавли летят в теплые края». Балалар, сөйлемдерді оқимын, менімен бірге қайталаңыздар. Я буду читать предложение, а вы повторяйте за мной. Это у нас личные окончания во множественном числе. Ребята, у нас есть видеоурок, где мы говорили про личные окончания. Посмотрите видеоурок, чтобы лучше понять эту тему. Теперь давайте читать. Біз құстарды шығарып саламыз. Сендер құстарды шығарып саласыңдар. Сіздер құстарды шығарып саласыздар. Олар құстарды шығарып салады. Енді суреттерге қараймыз. Посмотрите на картинку. Күз келді. Тырналар жылы жаққа ұшып кетті. Біз оларды шығарып саламыз. Жаңа сөздер, новые слова. Тырна, журавль, шығарып салу, провожать, ұшады, летают. Келесі бізде тыңдалым және айтылым тапсырмасы. Бірінші тапсырма, мәтінді тыңда, мәтін мазмұны бойынша ақпараттың дұрыстығын тексер дейді. Первое задание, слушай текст, проверьте правильность информации по содержанию текста. Күз келді. Мынау тырнаның балапаны. Ол үлкен болады. Тырналар күзде жылы жаққа ұшады. Олар жоғары ұшады. Біз құстарды шығарып саламыз. Теперь давайте выполним задание. Ақпарат – это информация. Первая информация у нас күз келді, күн суытты. Если эта информация правильная, тогда мы пишем дұрыс, правильно. Если неправильно, дұрыс емес. Чтобы проверить правильность, вы должны вернуться к тексту и еще раз прослушать. Таким образом, проверяйте все информации. Ребята, сейчас вставьте видео на паузу, работайте самостоятельно, потом проверьте ответы. Екінші тапсырма айтылым. Суретке қара, мәтінде қай суретке қатысты ақпарат жоқ. Второе задание. Посмотри на картинку, какая картинка отсутствует в тексте. Теперь вернемся к тексту. В тексте есть информация, что осенью журавли улетают в теплые края. Теперь посмотрите на картинку. Вот журавли, они улетают в теплые края. То есть такая информация. Вторая картинка у нас осень, и в тексте тоже есть информация об осени. Енді жазамыз. Теперь пишем. Мәтінде екі суретке де қатысты ақпарат бар. В тексте содержится информация об обоих изображениях. Үшінші тапсырма. Оқылым, айтылым. Мәтінді оқы, мәтін мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қойыңдар. Третье задание. Читайте текст, задавайте друг другу вопрос по тексту. Читаем текст. Бүгін демалыс. Күн бұлтты. Мен далаға шықтым. Аспанда тырналар ұшып барады. Анау тырнаның балапаны. Ол үлкен болды. Мен тырналарды жылы жаққа шығарып салдым. Олар қыста жылы жақта мекендейді. Теперь вы должны составить вопрос. Для этого, ребята, я вам даю вопросительные местоимения. Используйте их при составлении вопросы. Қай, қандай, қайда, нелер, не істедім, қайда. Мысалы, бірінші сөйлем.
Бүгін демалыс. Теперь вопрос будет бүгін қай күн? Күн бұлтты. Вопрос будет күн қандай? Ребята, дальше работайте самостоятельно, потом проверьте свои ответы. Төртінші тапсырма жазылым. Суреттердің орнына қажетті сөздерді қойып, сөйлемді толықтыр дейді. Четвертое задание, это у нас письменное задание. Вставьте вместо картинок нужные слова и дополните предложение. Бірінші сөз бізде ненің суреті тұр? Это осень, күн суытады. Теперь давайте составим предложение. Күзде күн суытады. Келесі. Құстар жылы жаққа ұшып кетеді. Келесі. Бұл бізде тырналар, журавли. Тырналар жоғары ұшады дейміз. Бесінші тапсырма жазылым және айтылым. Жоғалған дыбыстар ойыны. Көп нүктенің орнына керекті дыбыстарды қойып айт дейді. Берілген сөздер мен сөз тіркестерін қатыстырып, мәтін құрап жаз. Пятое задание, письменная работа. Вставьте нужные звуки вместо многоточий и составьте текст, используя данные слова и словосочетания. Ребята, я думаю, вам будет легко найти нужные буквы. Мысалы, бірінші сөз бізде құстар, птицы, буква О. Табиғат, буква Г. Досы, буква О. Ребята, дальше работайте самостоятельно, потом составьте текст по данным словам. Ребята, прежде чем начинать писать, то есть составить текст, убедитесь, что вы понимаете значение каждого слова и словосочетания. Если что-то непонятно, воспользуйтесь словарем и подумайте, о чем вы хотите написать. Вот сейчас я вам даю пример текста, а вы пишите свой вариант. Алтыншы тапсырма жазылым. Көп нүктенің орнына жақшаның ішінен тиісті қосымшаны қойып жаз. Шестое задание – это письменное. Вставьте нужные окончания из скобок вместо многоточий. Ребята, чтобы правильно выполнить задание, вы еще раз пересмотрите наш урок, где мы говорим о законе сингармонизма. Давайте сейчас сделаем первое и второе предложение, а дальше вы работаете самостоятельно. Күз күн суытады. К слову «күз» мы должны добавить окончание или «да», или «де», или «те». Правильный ответ будет «де». Күзде күн суытады. Почему? Потому что в первом слоге буква «ы» – это мягкое гласное, соответственно, во втором слоге тоже будет мягкое гласное. Но здесь у нас есть два окончания, которые есть мягкое гласное – «де», және «те». Но почему именно «де» она правильная? Потому что слова со звонкими, сонорными и гласными в конце, они требуют аффиксов со звонкими или сонорными звуками. Так как у нас буква «з» звонкие, мы добавляем окончание «де», так как у нас буква «д» звонкий согласный. Келесі сөйлем. Жапырақ сарғаяды. В скобке у нас дер, дар, және тар. Правильный ответ будет тар. Жапырақ тар. Почему? Потому что в слове жапырақ у нас есть твердые гласные, соответственно, окончание добавляется с твердым гласным. Слово «жапырақ» заканчивается на букву «к». Это глухой согласный. Соответственно, окончание тоже добавляется, который начинается на глухие согласные. То есть это будет «тар», «т». Жапырақтар сарғаяды. Ребята, дальше работайте самостоятельно, а потом проверьте свои ответы. Жетінші тапсырма, айтылым. Седьмое задание – это у нас устное задание. Разделитесь на две группы. Выберите открытки с изображением осени и птиц, лежащие на столе. Запомните картинки. После того, как учитель соберет открытки, составьте текст по картинкам. Та группа, чей текст будет интересным и правильным, станет победителем. Вот вам, ребята, это пример картинки осени.
и текста. А это пример картинки птиц и текста тоже. А вы пишите свой вариант. Есте сақта. Күзде күн суытады. Тырналар жылы жаққа ұшады. Біз оларды шығарып саламыз. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.